Сізде де осылай ас құралдарыңыз сыймай бардак болып жатыр ма? Онда видеоны соңына дейін көріңіз, менен лайфхак болсын. Сәлем баршаңызға, сіздермен бірге Гүлжанар. Ең алдымен суырмамды тазалап, одан кейін ас құралдарға арналған лотогымды жақсылап тазалап алдым. Бізге қорап, бумажный скотч, ПВА клей, кисточка, қайшы, линейка және карандаш қажет болады. Алдымен қораптарды бөліктерге бөліп алайық. Суырма биік болғандықтан, ол жерге бір лоток емес, 2 лоток қойған тиімдірек болады. Ал мен өзіме қажетті размердегі лотокты таппағандықтан, оны қолдан өзім жасайын деп шештім. Заводской дайын лотогымыз үстіне, ал қолдан қораптан жасалған лотогымыз астына кетеді. Суырмаңыздың размеріне байланысты іргесін шамамен 1 см қалыңдықта қораптарды өзара жабыстыру арқылы дайындаңыз. Іргелердің қалың болғаны лотокты берік ұстап тұру үшін қажет бізге. Менің суырмамның биіктігі 12 см болғандықтан, мен астыңғы лотоктың іргелерінің биіктігін 10 см етіп алдым. Астыңғы лоток қораптан болғандықтан, ол жерде тек құрғақ құралдар сақталатын болады. Қораптардың бөліктерін өзара жабыстырып болған соң, олардың шеттерін бумажный скотчпен жабыстырып шығыңыз. Үстіңгі лотоктың ені кішілеу болғандықтан, астыңғы лотоктың да енін сәл кішірейтуіме тура келді. Енді арасындағы деленияларын өз қалауыңызша жасай беріңіз. Мен 3 бөлікке бөлемін деп шештім. Тек деления жасайтын кезде үстіңгі лотоктың биіктігін астыңғы лотоктың биіктігінен шегеруді ұмытпаңыз. Мысалы, менің астыңғы іргем 10 см дедік. Ал үстіңгі лотогымның биіктігі 5 см. Яғни 10-нан 5-ті азайтамын, 5 болады. Демек делениялардың биіктігін 5 см етіп жасаймын. Міне делениямыз дайын, енді оны тек суырмаға орнату ғана қалды. Ал енді смело құралдарымызды жинастырсақ болады. Астын толтырдық, үстіңгі лотогымызды қойып, оны да толтырайық. Меніңше өте ыңғайлы болды, бұрынғыдай бардак, енді болмайтын сияқты. Егер сіздің ас үйіңізде де осындай проблема болатын болса, онда осылай жасап көріңіз. Видео пайдалы болса, онда лайк басып, комментарий жазуды ұмытпайық.